Әлем бойынша су тапшылығы жыл өткен сайын қатты сезіліп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, 2040 жылға қарай Қазақстанда су тапшылығы 50%-ға жетуі мүмкін. Мәселенің өзектілігі сонша, халықаралық деңгейде жиі қозғалып келе жатыр. Сауд Арабиясында бүгін өтіп жатқан One Water саммиті бұған айқын дәлел. Жаһанды толғандырған осы мәселе төңірегінде бүгін су ресурстары және ирригация министрлігі су саясаты департаменті басқармасының бас сарапшысы Нұрлыхан Бимурзаевпен сұхбаттасуды жөн көрдік. Нұрлыхан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Шақырғаныңызға рахмет. Жалпы мына Риядта бүгін басталған мемлекет басшысының өзі қатысып отқан, жаңа ғана материалымызды айтып өттік. Осы жиында қозғалған негізгі тақырыптар туралы кішкене кеңірек түсіндіріп берсеңіз. Мұнда Франция, Қазақстан және Дүниежүзілік банк, Сауд Арабиясы қабылдап жатқан осы біздің серіктестер бірігіп ортақ су саммитін бүгін өтуде. Бұл саммитте негізгі қаралатын мәселе бұл Қазақстан жағдайында ішкі тұйық су нысандарының жағдайын, олардың экологиялық жағдайын жақсарту. Оның үшінде біздің тараптан үш негізгі құжатқа дайындалып қол қойылатын болады. Біріншісі бұл солтүстік Арал теңізін сақтау және қорғау, оны қалпына келтіру. Яғни оның алдыңғы бірінші фазасы өтті, қазір бұның екінші фазасын бастайды, екінші кезеңін бастайды. Одан басқа үш тарапты келісім шарт болады мұнда. Балқаш көліне қатысты. Балқаш көлінің жалпы су жинау алабына, оның жерасты суына жалпы мастер-план жасалынады. Осы Балқаш көліне қатысты екінші бір құжат, үш жақ келісім шарт. Бұл Французды даму агенттігі, Қазақстан тарапынан министрлік су ресурстары және ирригация, және үшінші бұл BRGM дейді, Францияның геологиялық жерасты барлау ұйымы. Осы үш тарап бірігіп Балқаш көлінің жағдайын зерттейтін болады. Және үшінші құжат бұл меморандум, өзара түсіністік туралы меморандум француз тараппен. Яғни бұл меморандум аясында біз су ресурстарын басқару бойынша өзара келісім шарттар, өзара тәжірибе алмасу, білім алмасу, мамандар даярлау туралы, өзара түсіністік туралы құжатқа қол қойылатын болады. Осы мәселелер біздің Қазақстан тарапынан негізі көтерілетін мәселе. Және де айтарлықтай басқа бір мәселе бұл Fresh Water challenge деген ғаламдық бастама көтерілген француз тарапынан. Қазақстан осы саммитте алғаш рет осы бастамаға қосылатындығын мәлімдейтін болады. Жариялайды. Жақсы, енді осы Балқаш көліне қатысты кішкене толығырақ айтып берсеңіз. Мына зерттеу жұмыстары қашан басталады, қашан аяқталады? Бұл нәтижесі не болмақ? Қазір дайындық жұмыстар басталып кетті. Негізі биылдан қалмау керек. 2025 жылдың басында осы жоба жалпы басталу қажет, соны күтіп отырмыз. Ол жердегі мәселе жаңағы Балқаш көлінің жалпы балансы, жерасты су көздері, оның экологиялық жағдайын сақтау, флора, фауна, өсімдіктер дүниесі, жануарлар дүниесі, және де Қытай тарапымен де жұмыстар жүргізілетін болады. Іле өзені бойынша жалпы водосборный площадь дейді, орысша айтқанда, оның су жинау алабына қатысты бүкіл мониторинг, анализ жұмыстары жасалады. Жақсы, енді мына Қазақстандағы су тапшылығына келейік. Жалпы мына суға қол жеткізуде жаңа технологиялар қолданылып жатыр ма? Мысал үшін, біз қазір өзендердің, көлдердің құрғап бара жатқанын айтамыз жиі. Ал жерасты суларын зерттеу, барлау жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Жерасты жұмыстары жүргізіліп жатыр. Негізі енді қолға алынып жатыр. Дұрыс айтсақ, Қазақстанда негізі жерасты су көздеріне бай мемлекеттің бірі болып табылады. Жерасты қазірге дейін, яғни ауқымды масштабты түрде қолданбаған едім. Енді қазір соны қолға алуда. Министрлік тарапынан да, министрлік қазіргі структурасының ішінде арнайы департамент құрылды. Жерасты су көздерінің департаменті. Сол департамент негізгі осы жұмыстармен айналысуда. Бұл су тапшылығы, су ашылығы, су дефицит жалпы ғаламдық бір тенденция. Өкінішке орай Қазақстанда одан кенде қалмайды. Бұл мәселемен біз 100-100 тұспа-тұс келіп отырмыз. Сол себептен де осыған сәйкес тиісті жұмыстар жасалуда. Енді осы орайда мына ысырапшылық мәселесін айтпай кету мүмкін емес. Әсіресе мына ауыл шаруашылығы саласында. Осы суды үнемдеп пайдалану ауыл шаруашылығында бізде бар ма жалпы? Иә, өте дұрыс, өте өзекті мәселе, өте су мәселесіне қатысты. Иә, бізде Қазақстанда жалпы су балансында ескерсең 70-80% пайызы ауыл шаруашылығы қолданады. Оның ішінде өкінішке орай біздің ауыл шаруашылығында жұмыс жасайтын кісілер бұны әлі түсінбей келе жатыр десек те болады әзірге. Сол себептен де ауыл шаруашылығында болып жатқан ысырапты біз тоқтатуымыз керек. Сол себептен де қазір жаңа технологиялар енгізілуде, оның ішінде жаңбырлатып суғару, тамшылатып суғару, дискретті суғару деп аталып жатады. Яғни біз техникасын және оның технологиясын суғарудың, суғармалы судың үнемді тиісті пайдалануды жалпы жүргізуіміз қажет. Сол тарапта, сол бағытта министрлік жұмыс жасауда. Оның ішінде мемлекет тарапынан да жақсы қолдаулар көрсетілуде. Субсидия. Қазір мысалға белгілі бір фермер шаруа қожалығы егерде өзінің жерінде тамшылатып суғару технологиясын енгізсе, мысалы мемлекет оның 80%-80%-ға жуық шығынын қайтарып береді. Яғни ол тек қана сол технологияға, сол жүйеге және оның инфраструктурасына, яғни 80-80%-тен жеке-жеке мемлекет қайтарып береді. Бұл үлкен қолдау, үлкен көмек. Яғни осыны қазір бұл бір стимул, мотивация ретінде қолданылып жатыр. Осыны шаруа қожалықтары өте белсенді қолдануы тиіс деп ойлаймын. Менің мына қолдағы ақпаратқа сәйкес қазір бүкіл әлемде мына сумен қамтамасыз ету саласы қаржылық тапшылыққа тіреліп отыр. Біздің елде менің түсінгенім бойынша бұндай мәселе жоқ. Жаңа айтқанымдай, қаржылық мәселесі бұл негізінде мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығына үлкен көмек көрсетілуде. Яғни қазіргі таңда ол бағытта мен өзім білуімше жеке ешқандай тапшылықты мен көрмедім. Маман тапшылығы? Маман тапшылығы бар, жұмыс істеуде. Оны, яғни маман тапшылығы әрине бұрынғы мамандар қазіргідей, маман, сапалы маман тапшылығы бар. Сол бағытта қазір бізде Тараздағы бұрынғы гидромелиоративті институт қайда қалпына келтіріліп, жалпы жұмыстары жүргізілді. Одан бөлек колледждер, орта білім, бұрынғы осы су ресурстары, гидротехника дайындау мамандықтарын қайта ашу, олардың білім бағдарламаларын қайта қарастыру, одан бөлек болашақ бағдарламасы бойынша гидротехника, су ресурстарын басқару бойынша шетелде маман дайындау жұмыстары жүрді. Жақсы. Нұрлыхан мырза, студиямызға келіп, шақыруымызды қабыл алып, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сізге сәттілік тілейік. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырсақ.